Кешар қымбатты көрермен тікелей эфирде ұлттық арнаның ақпараты студияда қымбатты ұшан қазір көретіндеріңіз. 7-20-25 бағдарламасының баспаналары кімге беріледі? Президент мемлекет қаражатын ұрламай, шашып төкпей, діттеген жеріне жеткізіп орындауды тапсырды. Медаль сатамын. Алматылық жас спортшы жарыстардан жеңіп алған жүлделерін не үшін саудалап отыр? Үміт ақталды ма? Бразилиядан оқып келген қазақ футболшылары қазір қайда жүр? 5 әлеуметтік бастаманың орындалуын бақылау Нұр Отан партиясының міндеті. Бұл туралы бүгін мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев партияның саяси кеңесінің кеңейтілген отырысында мәлімдеді. Қазір үкімет 5 әлеуметтік бастаманы орындаудың жол картасын әзірлеген. Қажетті қаражаты есептеліп дайын тұр. Енді тек жоспарлы жүйелі түрде жүзеге асыру қалды. Осы орайда мемлекет басшысы қоғамдық бақылаудың жұмысы белсенді болу керек деді. Жарияланған барлық әлеуметтік жоба халықтың әл ауқатын жақсартып, табысын еселеуге бағытталған. Осы орайда елбасы 7-20-25 халықты баспанамен қамту бағдарламасына ерекше тоқталды. Өйткені халықтың басым бөлігі осы жобаны күтіп отыр. Сол себепті шын мұқтаждар ғана пәтер алуы тиіс. Осы жұмыстар әділ орындалу үшін Нұр Отан партиясының бақылау жұмысы аса маңызды болмақ. Мы хотим, чтобы квартиры получили прежде всего молодежь. Пәтерді ең әуелі жастар алуы тиіс. Басында ешқандай баспанасы жоқ, азаматтар алу керек бірінші кезекте. Маған кейде айтады, үйі бар, бірақ соны жақсартқысы, кеңейткісі келетіндер бар дейді. Бастысы оның баспанасы бар, өз табысымен әрі қарай өзі біледі. Ал біз еш жерде ешқандай пәтері жоқ, жастарды баспанамен қамтуымыз керек. Олай болмаса жұрт қос-қостан пәтер алып, оны сосын жалға беріп, табыс көзіне айналдырады. Сол үшін біз осы мәселені нақтылап алуымыз керек. Нағыз мұқтаж адамдарға берілу керек. Біз барлығын есептедік, ақшасын қарадық. Егер отбасында екі адам жұмыс істейтін болса, онда жаңа бағдарламамен пәтер алуға толық мүмкіндіктері болады. Ипотекалық несиенің үстемесі 7% болады. Кім біледі, егер жақсы жұмыс істеп жатсақ, одан да төмендетеріміз, бірақ одан жоғары болмайды. Осының барлығын жұртқа дұрыстап түсіндіру керек. Негізінен жастарды, мұғалім дәрігерлерді, мемлекеттік қызметкерлерді осыған тартып жағдай жасауымыз қажет. Барлық партия сапындағыларға және әкімдерге айтарым, осы бағдарламаны жүзеге асыруды бақылауға алып, мемлекет қаражатын ұрламай, шашып төкпей, діттеген жеріне жеткізіп орындауды тапсырамын. 5 әлеуметтік бастамаға бөлінген әр тиын діттеген жеріне жетуі тиіс. Нұр Отан партиясы саяси кеңесінің кеңейтілген отырысында президент осылай деді. Бастамалардың орындалу барысын құрылған қоғамдық кеңес қадағалайды. Саяси кеңестің кеңейтілген отырысында жаңғыру аясында қолға алынған 20-дан астам жоба жайлы да айтылды. Олар бірінші кезекте әлеуметтің әлеуетін арттыруға бағытталып отыр. Индира Бегайдар рет-ретімен баяндайды. Халқының барымен жоғын түгендеп, ертеңінің іргетасын бекітіп, құтын құтайтатын Нұр Отан еліміздің жетекші партиясы екендігін іс жүзінде көрсете білді. Сөзі мен ісі үйлескен партияға президент өткен жылы жаңғыру қажет деп тапсырма берген еді. Жаңа әлемге бастайтын жаңа жобалар қажет болды. Она должна стать одной из главных движущих сил модернизации, о чем мы говорим. Также поручалось наладить целенаправленную работу с кадровым резервом. Не только самой партии, но и в стране. Мы говорили о том, что на данном этапе нужно сделать акцент не на количество, а на качество членов партии. Жүйелі жұмыс істеп, жаңғыру аясында жаңа ілкімді жобалар қолға алынды. Біреу емес, екеу емес, 20-дан асады. Санаулы емес, саңғырлы, сапалы. Елбасы партия төрағасының Нұр Отан партиясын жүйелі жаңғырту жөніндегі тапсырмаларын орындау үшін соңғы айларда нақты шаралар атқарылуда. Олардың негізгі мақсаты мемлекет басшысының сенімді тірегі және экономикалық, әлеуметтік, саяси, рухани саладағы президент саясатының белсенді әрі негізгі орындаушысы және дәріптеушісі ретінде партияның әлеуетін одан әрі арттыру. Елбасының кемел саясатының арқасында Қазақстан тәуелсіздік жылдарында барлық салада үлкен табыстарға қол жеткізді. Партиямыздың алдында Қазақстан жаңғыруына жүйелі түрде қатысатын стратегиялық күш болып қалыптасу міндеті тұр. Еліміздегі өзгерістердің негізгі қозғаушы күші ретінде тың идеялар мен ұсыныстардың өзегіне айналуы да біздің басымдықтарымыздың бірі.
Партия төрағасының бірінші орынбасары Мәулен Әшімбаев атқарылған шаруаларды баяндап алдағы жоспарларымен бөлісті. Партияның тың жобалар біріншіден халық үшін екенін айтты. Осы орайда жыл сайын 150 мың баланы қамтитын бағдарламалау мен робот техникаларының негізін үйрететін 1000-нан астам тегін IT сынып ашу көзделген. Қазір барлық облыстарда ашыла бастады. Биыл еліміз бойынша 280 сынып ашылады. Бір ғана Павлодар облысында бір апта бұрын біз 20 сынып аштық. Шалғай орналасқан Үштерек ауылының балалары да енді тегін IT сыныпқа бара алады. Семей, Жезқазған, Көкшетауда да бұл сыныптар жұмыс істеп тұр. Елбасы бұл игілікті іске үкіметте жұмылуы тиістет. Ал жылына 35 мыңнан астам адамды қамтитын білікті мамандарды даярлауға арналған 20 IT орталықтың да пайдасы мол болады. Орта буын кейінгілерде шапағатын көреді. Солардың бірі Маркиза Қазақбаева. Жасы 77-ге келген әже компьютерлік сауатын арттырғысы келеді. Компьютер үйренгім келіп жүр. Бәрін біле осы компьютерді білмейм. Андасанда, алыста туысқандарым бар, Москвада бар, Турцияда бар подружкаларым. Солармен компьютермен сөйлесуім керек. Сол үшін саған кішкене үйретші деп, соны үйренуге келдім. Жалпы цифрландыру бәсекеге қабілеттілік, жемқорлықты да жояды. Өйткені қазір бармақ басты, көз қысты фактілер де бар. Менде неше түрлі хабарлар бар. Мектепке еденді жууға қабылдау үшін пара беру керек. Мектепке мұғалім болып орналасу үшін пара беру керек. Басқа облыста ондай жоқ. Тек қана сендерде бар. Ал енді басқа жерлерде не ондай болатын болса, сондықтан жаңағыдай цифрменен ашық түрде, айқын түрде барлық жететін болса, жерді беру мәселесі, бизнестің мәселесі. Партия шағын және орта бизнесті қолдауға да назар аударып отыр. Ұлттық бірыңғай ақпараттық онлайн қызмет құрылады. Бұл өз кезегінде бизнеске мәлімет көзінен бос жер телімдері, аукциондар, стандарттар туралы ақпарат алуға мүмкіндік береді. Сағит Мұхамеджанов жеке кәсіпкер. Бұл жобаның өміршең болатынына сенімді. Өйткені ол жер телімдерін жалға алып, қонақ үй, мейрамхана салғысы келеді. Жер бөлімін қай жерде бос жатқанын, қай жерде аз, қай жерде бар екен біле алмаймыз. Сол жермен айналысып отырғандар ғана біледі, бізге ондай достық жоқ. Өскелең ұрпаққа да қолдау ерекше. Шалға елді мекендерде ағылшын тілін үйрететін клубтар ашу жоспарлануда. Ауылдағы жастар, оқушылар бәсекеге қабілетті болғысы келеді. Ағылшын тілін үйренгісі келеді. Негізі болашаққа керек бол. Ағылшын саған не үшін керек? Оқу озаты болу үшін. My name is Нұрмұхамед. Мектептердегі тамақтану мәселесі де енді бақылауға алынады. Ортақ бірыңғай стандарт әзірленеді. Мемлекет басшысы партия мүшелерін жастармен тығыз жұмыс істеуге шақырды. Президент Жас Отанның жуырда өткен съезіне жоғары бағасын берді. Ал жаңа әлемге жол салатын жастар елбасының тапсырмасын әрдайым бұлжытпай орындауға дайын екендіктерін жеткізді. Күн тәртібіндегі тағы бір мәселе 5 әлеуметтік бастаманың жүзеге асуы. Оған қоғамдық бақылауды партия жүргізеді. Жақында ғана қоғамдық кеңес құрылған еді. Ең басты міндетіміз бастамаларды тиімді жүзеге асыру үшін партияның және қоғамның белсенді күштерін жұмылдырып, мемлекеттік органдарға жан-жақты көмек көрсету. Сондықтан қоғамдық кеңеске ауқымды міндеттер жүктеліп отыр. Бес әлеуметтік бастаманы жүзеге асыруға бағытталған қаражаттың әрбір тиыны тиісті жеріне жетуі тиіс деді президент. Нұр Отан бес әлеуметтік бастама бойынша жедел желіні іске қосқаны тағы бар. Яғни азаматтар бес бастама бойынша кез келген сұрақ қойып ақпарат ала алады. Өйткені жалпының ішіндегі жалқыға нақтылы бір іспен көмек қолын созу партияның негізгі ұстанымдарының бірі. Ол ашық азаматтармен тығыз жұмыс істейді. Нұр Отан әлеуметтік парақшаларына келіп түскен өтініштерге оперативті жауап береді. Мәселенің оңтайлы шешілуіне ықпал етеді. Әркімнің әрбір талпыныстарының алтын баспалдағы болып жүрген партия қашанда халықпен бірге. Басшысы еліміздің алдында үшінші жаңғыруды жүзеге асыру мақсатын қойып отыр. Осыған байланысты партияның алдында ауқымды міндет тұр. Ал Нұрсұлтан Назарбаев Нұр Отан партиясының жұмысына оң бағасын берді. Нұр Отан отаншылдардың партиясы, отанын сүйгендердің партиясы. Отанын сүйгендер әрбір өзінің азаматын сүйгендер деп санау керек. Хорошо поработали. Мне понравилось.
Индира Бегайдар, Куаныш Абылов, Канат Жумабеков, Казахстан ұлттық телеарнасы. Бүгін Назарбаев университеті 800 түлектің томағасын сыпырып білім шаңырағынан шығарып салды. Еңбек нарығы 800 білікті маманмен толықты. Биылғы оқу жылының ерекшелігі сол, университет алғаш рет медицина мамандарын даярлап шығарды. Салтанатты шарада Нұрсұлтан Назарбаев әрбір түлектің ел әлеуетін арттыруға үлес қосатын тың қуат болатынына сенім білдірді. Айтулы күнді елбасымен бірге атап өту кез келген студентке бұйыра бермейді. Бірақ Назарбаев университетінде жыл сайын үзілмейтін бір үрдіс бар. Жас түлектерді елбасының өз арнайы келіп құттықтайды. Үздіктеріне өз қолымен диплом тапсырады. Қуанышыңды білдей бір мемлекет басшысымен бөлісудің мойынға артар салмағы да аз емес. Бұл мен үшін, менің отбасым үшін, менің туған қалам үшін, мектебім үшін үлкен мәртебе. Өте қуаныштымын елбасының қолынан алып, осында үлкен сенімдікпен қарап, болашақта еді үмітін ақтауға өз ат салсамын. Білім беру жағынан көп тілді білім беру, мектеп алды білім беру салада өзінің үлесін қосам деп армандап отырмын. Бүгінгі дейін университеттен 1800-ден маман түлеп ұшты. Солардың 98% дипломы қолға тиісімен жұмысқа орналасқан. Олардың дені робототехника, инженерия, IT секілді кез келген жанның тісі бата бермейтін күрделі саланы игерген. Тіпті кейбірі қазір Google, Microsoft сынды жетекші компанияларды еңбек етіп жүр. Бұл үміттің ақталғаны. Біз Назарбаев университетті алғаш ашқанда жаһандық технология даму жағдайында елді алға бастайтын білікті мамандар дайындауды мақсат еткен болатынбыз. Сол мақсатымызға мінекей жетіп отырмыз. Білім ордасынан бұған дейін қанат қаққан 1800 жас маман бүгінде Қазақстанда және жер жүзінде дамыған елдерде сан алуан салада табысты қызмет етіп жатыр. Жүздеген түлек әлемнің ең әйгілі оқу орындардан шақыру алып, білімін ары қарай жалғастыруда. Осының бәрі университет беретін білімнің ең жоғары сапалы екенін көрсетеді. 20 жасар Сергей Сматов жаңа 100 есім жобасының жеңімпазы. Нағыз білім қуар жалындап тұрған жасында қос аяғынан айырылды. Аяғын жоғалтса да өмір сүруге деген құлшынысын жоғалтпаған жігіт түлектермен арнайы кездесуге келіпті бүгін. Жай келіп кеткен жоқ, талай түлектің жігерін жанып кетті. И нередко я слышу жалобы молодых ребят о том, что... Мен жастар тарапынан жұмыс таба алмай жүрмін, айфоным жоқ, пәтерім жоқ деген шағымдарды жиі естеймін. Осындайда мен үшін ең үлкен бақыт ол ағаш аяғымен жасаған 10 қадам екенін ойыма оралады. Өмір сүріңіздер, тағдырдың кез келген сынағына сынбаңыздар. Нағыз жеңіс, нағыз көшбасшылық деген осы. Біз әдемі сөйлейтін бойында ұйымдастырушылық қабілеті бар болса, соны көшбасшы деп білеміз. Көшбасшы деген бұл көпке көмегінің дегені. Университеттің алдында қазір үш нақты міндет тұр. Біріншіден, оқу ордасы білікті әрі кәсіби мамандардың ошағына айналуға жет. Екіншіден, инновациялық өндіріс пен кәсіпкерлікті дамытқан жөн. Ал үшіншіден, қашықтықтан оқытуды дамытып, онлайн курстарды қолға алған дұрыс. Қазақты дүние жүзіне танытудың жұмысы маған ойыма қасылды. Мемлекетті құру, экономикасын көтеру, оның үстіне қазақтың тарихында тұңғыш рет өз шешуімен, өз астанасын тұрғызуға қолында мүмкіншілік болды. Мен оны да істедім. 20 жылдығын атап өтейік деп отырмыз. Мынандай университет салғыздым, осынша түлек дайындадым. Ең болмаса, мен құсап бірдеме істеңдер. Сейчас я искренне поздравляю всех вас с успешным завершением университета. Добрый путь, выпускники! Шынар Асанқызы, Айқын Дәлел, Қазақстан ұлттық арнасы.
Бүгін премьер-министр Бақытжан Сағынтаев ТМД елдері үкімет басшыларының Душанбедегі кеңесіне қатысты. Үкімет басшысы ресейлік әріптесі Дмитрий Медведев және Қырғызстан премьер-министрі Мұхаммедқали Абылғазиевпен екі жақты кездесу өткізді. Айта кету керек, биылғы кеңес Тәжікстанның төрағалығымен өтуде. Кеңес алдында үкімет басшыларын Тәжікстан президенті Эмомали Рахмон қабылдады. Дәстүрлі кеңес кеңейтілген және кіші құрамда өтті. Қазақстан тарапы ұйымды жаңғырту бойынша тұжырымдаманың негізгі іс-шаралары жүзеге асыру туралы айтты. Сондай үкімет басшылары 8 түрлі келісімге қол қойды. Оның ішінде ТМД елдерінің мұғалімдері мен білім қызметкерлерінің съезі туралы құжатта бар. Айта кету керек, кеңестің кезекті бас қосуы биыл күзде Астанада өтеді. 2021 жылға дейін елімізде қызметтердің 80% электронды түрде көрсетіледі. Осындай ауқымды жоспарға қол жеткізу үшін қарқынды қадам қажет. Сенатта үкімет мүшелері мен депутаттар цифрлық Қазақстан мемлекеттік бағдарламасының қалай жүзеге асырылып жатқанын пысықтады. Отырыста адами капитал, үкімет, экономика мен өндірісті цифрландыру сынды бағыттардағы басымдықтар айқындалды. Көптеген салада адамды робот алмастыратын заман алыс емес. Мәселен, Қазпоштаның цифрлық кеңселерінде сіздерді мынадай роботтар қарсы алады. Сәлеметсіз бе? Бұл роботтың аты Қуаныш. Ол сіздерге қажет қызметтер жайлы ақпарат кеңес беріп қана қоймай, сіздердің көңілдеріңізді де көтереді екен. Ол әзіл қалжыңды да жақсы айтады екен. Жасанды интеллект адамзаттың жұмысын жеңілдететіні сөзсіз. Алайда ол алдағы 10-20 жылда мамандықтардың тең жартысы жарамсыз болуына әкеледі. Сондықтан Сенат төрағасы Қасым Жомарт Тоқаев халықты цифрлық экономикаға тезірек бейімдеп, қарқынға қарқын қоса түсуге шақырды. Болжам бойынша 2020 жылға қарай цифрландыру әлем экономикасының 1/4-ін құрайтын болады. Цифрлық технологиялар заман талабы. Олар қоғам өміріне әсерін молынан тегізуде. Соның нәтижесінде денсаулық сақтау мен білім беру, қала тіршілігі, жалпы адамның күнделікті өмірі айтарлықтай өзгеріп, жаңа сипатқа ие болды. Қазір елімізде 400-ден астам қызмет электронды түрде көрсетіледі. Осының арқасында жыл соңына дейін қағаз жүзінде жасалатын 40 миллионға жуық анықтама қысқарады екен. Сондай-ақ, елордада жыл басында ашылған алғашқы цифрлық халыққа қызмет көрсету орталығы да өз жемісін бере бастапты. Жыл соңына дейін барлық облыс орталықтарында цифрлық халыққа қызмет көрсету орталықтарын ашу жоспарлап отырмыз. Былтырғы жылдың соңында көші-қон халыққа қызмет көрсету орталығы өз жұмысын бастады. Мигранттар осыған дейін қажетті құжаттарды әр мекемеден жинайтын. Енді оған 1-2-3-4 күн кететін. Енді бір терезе қағидасы бойынша кедергісіз қызмет көрсету стандарттарына қол жеткіздік. Ал алдағы 3-4 жылда барлық елді мекендерді 100% интернетпен қамту жоспарда бар. Осылайша ғаламдық желінің шарапатын Шалғайдағы ауылдарда көрмек. Альбина Әшім, Сапар Ақын Шәріпхан, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Алматыда 12 жасар бала жарыстан ұтып алған 82 медалін саудалауға мәжбүр. Бұған тұрмыстың тауқыметін жастайынан тартқан жас спортшы жоқтық себеп дейді. 15 жылдан бері баспанасыз пәтер жағалап жүрген ата-анасының ауыр жағдайын көрген ол осындай шешім қабылдапты. 5-6 жылдан бері жинаған алқаларын пәтер немесе жер телімдеріне айырбастамақшы. Тілшіміз Лаура Қуаныш қызының материалы. 35 жастағы Алиманың 7 баласы барын естіген кезде жалға берушілер баспанасын беруден бас тартады. Сондықтан ол 12 жастағы спортшы баласының түрлі жарыстардан ұтып алған медальдарын саудалаудан басқа амал таппай отыр. Балалы үйдің 3 ұлы да таэквондоға қатысады. Баспана болса болды деп енді қиналып кетті бұлар. Оданша баспана болған жақсы емес па басымызда? Бүйтіп әркімнің табалдырығын аттап жүрген. Бұл медальдар енді 10 ай немен келген жоқ жолмен. Қиын жолмен келді, бірақ енді үйсіз күйсіз жүргенше үйіміз болған қалаймыз. Жағдайлар жоқтықтан үш бала спортпен одан әрі айналысудан да қалды. Өйткені мектептегі секция жабылған, ал таэквондодан қол үзбес үшін ақылы орталықтарға бару керек. Ата-анамыз да уже қиналып кетті. Кейде нанға да ақша таппай қалған күндеріміз болады. Әкесінің тапқан таянғаны пәтер ақысын төлеуден әрі аспайды. Ал жеті бала тапқан батыр ананың ай сайын үкіметтен алатыны небәрі 15 мың теңге.
Алима Жубаева мына үйді қазір жалдап тұрып жатыр. Дегенмен ол өз үйлер емес, туысқандарынан уақытша сұрап алған. Ал ақша болмағандықтан балалар мына жерден бастап 8 шақырым болатын мектепке жаяу барып, жаяу қайтады екен. Батыраны жергілікті әкімдіктің табалдырығын талай рет тоздырған, бірақ жағдайын ескеріп елеген ешкім болмапты. Осыдан кейін біз Алатау ауданы әкімнің орынбасарына хабарластық. Это мы отвечаем за это, что ли? Не может, это вопрос личного характера, каждого. Это частный характер, то есть с доходом за самого не имеет права. С доходом спа. А это раз, что с доходом хотите? А это ваше личное дело, это ваше. А это уже программа, какая программа открыта, там есть многодетные, там есть мать-одиночка, там есть неполные семьи. И там каждый доход там ниже. Бруни, ну сам же если мы назад подать, Бруни, жал все это там уже там решается это, а вот тут такие матрицы, как бы кашок уже. Бүгінде Алатау ауданында тұрмысы төмен 2813 көпбалалы отбасы бар. Сондықтан жас ананың жанайғайын ешкім естімейді. Алайда амалы құрған батыр ана қасиетті Рамазан айында үмітін үкілеп, жомарт жандардан көмек сұрайды. Алима Жұбаеваға көмек қолын созамын деушілер төмендегі нөмірге хабарласуына болады. Лаура Қуанышқызы, Мұратбек Алмасхан, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Халықаралық балаларды қорғау күніне орай Алматыда қылмыс жасаған жасөспірімдерді тәрбиелеу үйінің балалары ата-аналарымен кездесті. 15 пен 18 жас аралығында 40-тан астам жеткіншек пен бозбала жарты жылдан аса көрмеген жақындарымен жүздесті. Тілші материалы. Баласын сағынған ана мен анасын құшақтап жылаған бала. Қателік жасап қатал жазаға кесілген жасөспірімдер бүгін көздеріне жас алды. Көптен көрмеген туған туыстарын көріп көңілдері жібіді. Олымды өткен қарашайынан бастап көрмедім. Өйткені Өскемен қаласынан келіп кету оңай емес. Осы жолы барлық шығынды осы мекеменің мамандары көтеріп берді. Сол үшін алғыс айтамын. Баламның мерзімін тезірек өтеп, үйге келуін аңсап жүрмін. Алиханның жақындарымен жүздеспегенде 6 ай болған. Қазір жақсы жағынан көрініп жүрген ол, жоғарыда бостандыққа шығып, қателігімді түзесем деген үмітпен жүр. Алла бұйыртса, армансыз адам қанат құсқа тең дейді ғой. Шығып ата-анама көмектесіп, мен осы уақытқа өсірді, өсірді, жетілдірді. Сол артқан сенімді нақтаймын деп ойлаймын. Кездесу кезінде балалар ата-аналарына арнап жыр оқып, ән шырқап берді. Сонымен қатар түрлі спорттық сайыстар мен викториналық байқауларға да қатысып өнер көрсетті. Енді айтады ғой, балаларға да бала емес, бәріміз де баламыз деп. Мысалы, үлкен адамның өзі де біреуге еркелегісі келіп тұрады. Сол үшін енді бұл бағана өзім айтып өттім, 4 тұяқты жылқы баласы да сүрінеді деп. Жерден сүрініп отырған сол ендігі алдағы уақытта осындай жерге түспесін, осындай нені көрмесін деп, және ата-аналары да балаларға дұрыстап тәрбие тәртіп берсін деген оймен өткіземіз. Қазір тәрбиелеу мекемесінде 47 бала бар. Жыл басында 9 бала үлгілі тәртібіне байланысты бостандыққа шықса, жақын арада тағы 10 жасөспірім мерзімін толық өтеп үйлеріне аттанбақ. Амангелді Қанерболат, Қуанышев, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Алматыда болашақ саясаткерлерге арналған құнды кітап жарық көрді. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің философия және саясаттану факультетіндегі политолог студенттік клубының 9 жылдық жұмысы жинақталған еңбек студенттердің білімін жетілдіруге арналған қосымша оқу құралы. Политолог атты жинақ саясат сахнасындағы белді саясаттанушылардың өзекті ойларын қағазға түсіріп, елдің игілігіне жарату мақсатында шығарылған. Сондықтан мұнда қылдан жіңішке, қылыштан өткір мәселелер туралы айтылған тұжырымды пікірлер топтастырылған. Бүгінгі өтіп атқан тұсаукесеріміз мына студенттік пікірсайыс клубының политолог деген клубының барлық бірнеше жылдың нәтижесінде жиналған ақпарат бұл кітапта қамтылған. Айғаным Қалдыбай саясаттану мамандығын таңдағандығын мақтан етеді. Себебі магистрант университет қабырғасындағы политолог пікірсайыс алаңында елге белгілі саясаттанушылармен кездесіп сұхбаттасқан, үйренгені көп. Енді ол игерген білімін елдің игілігіне жұмсауды мақсат етіп отыр. Бұл жерде біз халықаралық және қазақстандық түрлі сарапшылармен, саясаттанушылармен кездесулер ұйымдастырып, олармен пікірталастар ұйымдастырамыз, сонымен қатар тәжірибе алмасамыз, түрлі саяси маңызы бар тақырыптарға олардан ақпарат алмасып, тәжірибе жинақтаймыз. Сол себепті клуб жалпы өзінің болашақ кәсіби маман болып қалыптасуына үлкен үлесін тигізді деп айта аламын.
Бүгінде оқу орындағы осы саясаттану факультетінің түлектері президент әкімшілігі, сыртқы істер, азаматтық қоғам және дін істері министрлігі тағы да басқа жоғары лауазымды қызметте ел дамуына үлес қосып жүр. Өйткені түрлі реформалардың толық іске асуына олардың берері мол, ықпалы зор. Жастарды мен қуана-қуана біздің факультетімізге шақырамын. Біздің енді факультетіміз тарихы өте кен. Біздің факультетімізде ерекшелігі тек қана теориялығын емес, практикалымен ұштырастыра сабақ береміз. Оны түсінеді біздің факультетіміз бітірген студенттеріміз жан-жақты болып шығады. Жалпы философия және саясаттану факультетінде жастарға әлеуметтік қоғамдық саладағы 10 мамандық бойынша білім беріледі. Мыңнан аса студентке 180 тәжірибелі ғалым дәріс оқиды. Сондықтан бұл болашағын ғылымға арнаймын дейтін, шәкірт үшін саясат сахнасына шығатын алтын көпір дейді оқытушылар. Нұрлан Асқарұлы, Ержан Жаңбырбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Астана армандар орындалатын қала. Осындай атаумен Ресейде ұйымдастырылған балалардың сурет байқауы мәресіне жетті. Бұл шара елорданың 20 жылдық мерейтойына арнай ұйымдастырылды. Халықаралық балаларды қорғау күні қарсаңында шығармашылық сайыстың жеңімпаздары Мәскеу қаласында марапатталды. Қазақстанның Ресейдегі елшілігі Астрахан, Қазан, Омбы және Санкт-Петербург шаһарларында консулдық мекемелер және ресейлік қазақтардың қоғамдық ұйымдары бірлесіп өткізген байқауға 30-ға тарта бала қатысты. Олардың арасында омбылық Диляра Мусаева бас жүлдені иеленді. Осыдан 9 жыл бұрын еліміздің футболын көтереміз деп, жас өрендеріміз атақты Пеленің отанына оқуға жіберіле бастады. Бразилияда доп тебу бақытына алғаш 26 жеткіншек ие болды. Кейін тағы 2012-2015 жылдары 2-3 лектің балалары футболдың қырсырын игеруге барған еді. Қазір барлығы да отанға оралды. Өкінішке орай көзге түсіп, шетелді айтпағанда отандық футбол клубтарында ойқастап ойнап жүргені жоқ. Бразилияда оқып келген балалар қазір қайда жүр? Бұл жоба өзінің мақсатын орындады ма? Шерхан Жамбулы анықтап көрді. Мирас Төлеев Бразилия академиясында футболдың қырсырын меңгерген алғашқы жастардың бірі. Елге оралған соң ол Бәйтерек, Каспий, Атырау, Ертіс футбол клубтарының ойыншысы болды. Ал қазір Көкшетаулық Оқжетпес командасында өнер көрсетіп жүр. Отбор дейді ғой, отбор өттік. 100 адам ішінен 25 баланы алып кетті. 3 жыл оқыдық. Көптеген нәрсе үйрендік, шыны керек. Бірақ қазір де біздің Қазақстан футболы жайлап дамып келе жатыр деп ойлаймын. Еш нәрседен қалмаймыз. Сондықтан бәрі алда деп ойлаймын. Жалпы Латын Америкасында 9 жылдың ішінде 78 жас өрен оқып қайтты. Көпшілік алғашында оларды қазақ футболын өрге сүйрейді деп үміт күтті. Оған себепті жоқ емес. Жобаға қомақты қаржы бөлінген. 3 жылда бір лектің 26 баласында мемлекет қазынасынан 260 миллион теңге жұмсалыпты. Бізде оны дамыту үшін, балаларға рахмет айту үшін қанша ақша кетті, қанша ақша кетті. Үкіметтің ақшасы кетіп отыр. Ол қайырып келетін ақша, ол қайырып келетін балалар. Мамандар ол керек болса, ол футбол емес болмаса, кейін маман болады, бапкер болады, төреші болады, методист болады, керек болса. Бірінші ол футболға келеді ғой. Иә, о бастан бұл жоба үлкен футболшыларды дайындауды көздемеген. Негізгі мақсаты тәжірибе алмасу. Алайда футбол сарапшылары бразилиялықтар таланттар елі болғанмен, доп тебуді үйрету жағынан еуропалықтардан қалыс қалады. Сол себепті жастарды кәрі құрлыққа жіберу әлдеқайда тиімді болар еді деген пікірде. 2014 жылы барып көрдім. Ол жердегі біздің қазақстандық 26 баланың жаттығып атқан жері сондай бір қатты керемет бразилиялық стильдегі бір керемет жасыл алаң деп айта алмаймыз. Ол жерде жасанды алаңда, ол жасанды алаңдар Қазақстанда өте көп. Жасанды алаңда жалпы Еуропада ешкім футбол ойнамайды. Бразилияда оқып келген балалардың ішінде жасындай жарқылдап ұлттық құраманы өрге сүйреп жүргендері көзге көрінбейді. Десе де Премьер лига мен бірінші лиганың командаларында ойнап жүрген балалар бар. Алайда олардың көпшілігі еліміздің басты біріншілігіндегі командаларда қосалқы құрамдағы орындықты қыздырып отыр. Ал енді кейбіреуі жай ғана жанкүйерлер қатарына қосылды. Алға жетті. Шерхан Жамбулы, Айқын Дәлел, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Бразилияда оқыған балалар жайлы толығырақ жексенбі күні апта бағдарламасынан көре аласыздар. Балапан телеарнасы ұйымдастырған «Менің Қазақстаным» байқауының жеңімпаздары марапатталды. Елорданың 20 жылдығына орайластырылған шараға алғашында 500-дей бала қатысқан. Олар еліміздің түкпір-түкпірінен болашақ туралы ойын білдіріп, Қазақстанға арнаған тілегін бейне жазбамен жолдаған-ды. Қатысушылардың үздіктерін анықтау үшін арнайы сарапшы топ құрылып, 16 жеңімпаз Астанаға арнайы шақыртылды. Олар 2 күннен бері қаланың көрікті жерлерімен танысып, мерекелік бағдарламаларға қатысты. Сондай-ақ жоба аясында елордаға жас буынға үлгі көрсетіп жүрген дарын.
дарынды батыр балаларды шақырылды. Кішкентай қонақтардың көбі бас қалаға алғаш рет келген. Жобаның мақсаты өскелең буынның отанға деген сүйіспеншілігін арттырып, қоғамның маңызды бір бөлшегі екенін ұғындыру. Бүгінгі ақпарат міне осы, келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.